Бензин бағасы бір айдың ішінде тұрақталады. Журналистермен кездескен энергетика министрінің орынбасары Ұзақбай Қарабалин осылай деді. Сондай-ақ жанармай қоры үшін алаңдағандарға бензиннің бітпейтінін айтты. Өткен апта ішінде Ресейден 22 мың тонна бензин әкелінсе, тағы 11 мың тонна жанармай жолда келе жатқан көрінеді. 80 мың тоннаға екі тарап келісім шартқа отырыпты. Қосымша 30 мың тонна бензин алу жоспарда бар. Демек, қыркүйек айында елге бас аяғы 110 мың тонна жанармай әкелінбек. Бұл бензин қоры тұтынушылар сұранысын толық өтейді. Сондай-ақ вице-министр мұнай құны құлдыраса да бензиннің неге арзандамай тұрғанын түсіндірді. Мұнай бағасы арзандап жатқанда жанармай құнының да құлдырауы қисынды болып көрінуі мүмкін. Бірақ бұл жерде басқа факторларды да есептеу керек. Ресейден жанармай тасымалдайтын біздің трейдерлер бензинді бекеттерден емес, зауыттан алады. Сәйкесінше сатушылар бензин өңдеу, тасымалдау, салық пен қызметкерлер еңбекақысын есептеп, бағаны да өздері бекітеді.